легитимный дегенде кімнің көзінде легитимный? Халықтың көзінде ме легитимный? Біз бәріміз білеміз, жаңа сайлау болғанда ешкімді оларды жіберген жоқты, анау кімді Титушка Қосановты кіргізді, басқа президенттер болды, ешкімді кіргізген жоқ, жіберген жоқ. Оны бәріміз білеміз. Легитимный дегенде кімнің көзінде? Біз жаңа батыс дейміз, батыс бізге керек жоқ. Қазақтың халқы бар, біздің халқымыз. Он кім деп санайды? Легитимный ма? Халықты атқан адам қандай легитимный болады? Соны сіз айтқан сөзіңді мен түсінбей жатырмын. Қалай айтуы болады? Кімнің көзінде легитимный? Айтыңызшы, кімнің көзінде легитимный? Кімнің көзінде? Халықтың көзінде ол легитимный. Сайлауға сайлау болған кезде, сайлау болғанда қолдарын және сайлауға қалып барып, және бюллетенге қолдарын қойса, өзіңіз білесіз, және сайлау болғанда фальсификация болды. Ана мұғалімдер фальшивый бюллетень тастады. Оны бәріміз білеміз. Сонда легитимный дегенде халық оны легитимный санаса, оны түсінікті болады. Бәріміз білеміз ғой, ол Назарбаевтың жиһазы. Сонда легитимный дегенде сол жағын түсінбей жатырмын. Кім легитимный деп оны санайды? Жоқ, енді ол общественность-та, манағы халықаралық мировой общественность-та ол былай. Бұл да Қазақстан, біздің Қазақстанымыз. Бұл мировой дегенде Африка, Америка өздерінің халықтары бар, оған сіз не аласыз оларды? Біз олардың ішіне кірмейміз, не істеп жатқанда білмейміз. Қазақстан дегенде ой, общественность, мировой бірдеңке дей береміз. Бұл біздің еліміз, біздің халқымыз, біздің на мемлекет біздікі. Олар қош бізге, олар ол біз үшін тұрмайды. Бұл мына біздің еліміз. Халқым, мен айтқым келіп тұрған, Мұхтар, кешіресіз Мұхтарға, ол мен айтқым келіп тұрған просто өз көріп отқандай мына халықтың пока что білмеймін не екенін, күші жетпей жатыр да. Күші жетпейді, ол дұрыс емес. Ояту керек, ұяшы қаршы керек, тиісті жасау керек. Сондай әрекет жасағанда өзгеріс болады. Өзіңіз айтып отырсыз, халық неге отыр білмеймін деп. Өзіңіз қосылыңыз, өзіңіз үлесіңіз қосыңыз. Мен мұнда қоса кетейін деп едім, күшіміз жетпей жатыр дегенге. Білесіздер ме, 2022 жыл есіңізде шығар қаңтарда. Газ елу деп басында айтып еді, ой, газ елу мүмкін емес, сол 100 теңгеден болады деді. Бүкіл Қазақстаннан 400 мыңға жуық адам шығып еді, бітті. Газда 50 болды резко. Резко Тоқаев тұрды да, ойбай, правительство отставкаға кетті деді. Назарбаев шығып, мен пенсионермін ғой, Тоқаевқа бердім ғой билік. Вот, міне, қолымыздан келеді. Тек қана бізге не жетіспеді қаңтарда? Ұйымдастырып жұмыс жасамадық. Бізде Алматыдан шықты, ой, бізге лидерлер керек, лидер керек дейді. Біз айтып жатырмыз, лидер өздеріңіз болыңыздар. Жоқ, соны кейін Жаманбек, лидер керек деп болғанда, анау Марат, мысалы Марат Жыланбаев, лидер болып шығып шықты. Оны түрмеге отырып қойды. Содан кейін Думан Мұхаметкәрімов. Ол да жаңа интервью алып, содан кейін халықты алаңға шақырғанда, оған не істеді? Оны да түрмеге отырып қойды. Халық неге лидерді іздеп көмек берген жоқ, лебедевке шыққан жоқ? Енді лидерлер шыға береді, мына билік оларды түрмеге отырғыза береді, халық болса содан кейін отырады, ой, бізде лидер жоқ деп. Одан ештеңке шықпайды, солай ма? Иә, қорқады ғой енді. Енді қорықпай бәріміз бірігіп, ол түсі жағында кім бола, бір шал отыр, содан қорқамыз ба? Жарайды, оларда 30 мың полиция болсын, бүкіл Қазақстанның ішінде 30 мың, Алматыда 2 мың, Астанада 2 мың. Болды. Біз болса халық 20 миллион. Олар не істейді? Осы мал сияқты отырамыз ба? Қорқып, ой, қорқынышты бізді жауап қояды деп. Мыңдап шыққанда олар тығылады да қашады да. Алматыда солай болды ғой, өзіңіз көрдіңіз ғой. Полиция бастарын көтерген, оларды халық ұрды, кешірім сұрады, өзіңіз көрдіңіз ғой. Содан кейін қолдан ештеңке келмегенде жаңа Путиннің көмек сұраған Назарбаев пен кім, Тоқаев. Енді қазір бәріміз білеміз, Путиннің қолынан ештеңе келмейді. Қазір Украинада соғысып жүр, жеңіліп жүр. Не, армияда жетпей жатыр, ештеңе жетпей жатыр. Сол жерде жүре берсін. Біз өз жаңа не Қазақстанда бәріміз бірігіп жұмыс жасағанда іс-әрекет, мына билікті құлатамыз. Ештеңеден қорықпау керек. Рахмет сізге. Қорқады деп айтсаң, бәрі қорықпайды ғой. Қорқатын адамдар бар, иә, қорықсаңыздар қаржыландырыңыздар. Неше түрлі варианттар бар. Рахмет сұрағыңызға. Рахмет. Сізге рахмет.